барс капли барс капле бұл иттің ә, кене бүрге бетіне арналған препарат барс капле ит пен мышықтыңкі болады мынау иттіңкі ә, мышықтыңкі дәл осындай болады бірақ сыртында мышықтың суреті болады барс капле мынандай пипеткілерден тұрады пипетканың ұшын кесетті, омыртқасын омыртқасынң жүнін ашып терісіне тамызып шығады итке итке именно терісіне тамызу керек себебі мынау қанға сіңеді да терісінен өтіп қанға сіңеді да бүкіл денесіне жайылады бір айға дейін шаққан кене өліп түсе береді барыстың пропорциясы мына бір пипеткісі 10 кило тірі салмаққа жиырма кило шықса екеу отыз кило шықса үшеу қолданасыз бұны тамызардан алдын пипетканы үш күн шомылдырмайсыз бұны тамыз болғаннан кейін де үш күн шомылдырмайсыз три дня до три дня после нельзя купать дейді ғой сол сияқты шомылдыруға болмайды ә, бұның Ө, несі Ө, пайдалы жері бір айға дейін шаққан кене өліп түсе береді ит пен мышықты именно кенеден бүргеден осыны ай сайын тамызып тазалап тұрған дұрыс себебі подкожный клещ дейді ғой қотыр болып кетпейді ит Ө, иті бар достарыңызбен бөлісіңіздер есімім самат болады түсінбегендеріңіз мына номерге хабарласыңыздар